Қайырлы күн. 7-ші сынып оқушылары бүгінгі видеода Excel оқулығының, яғни жалғасын түсіндіріп беретін боламын. 91-92 беттерді талқылайтын боламыз. Ендеше видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп аламыз. Себебі алдағы уақытта шығатын БЖБ тапсырмаларын тек тіркелген оқушыларым ғана көрінетін болады. Сол себепті каналға тезет тіркеліп аламыз. Ендеше бастаймыз. Exercise 8. Ask and answer questions as in the example. Яғни сұрақ құрастырамыз және де оған мысалдағыдай жауап береміз. Біріншісі тұр екен. What would you do if you had a cold? Егер салқын болса, сен не істейсің дейді. If I had a cold, егер саған суық десе, сен не істейсің дейді. Егер маған салқын десе, I would stay at home. Мен үйде қаламын дейді. Яғни бұл бізде conditionalsқа байланысты тапсырма екен. Екінші сұрақ. What would you do if you hurt your leg? Егер сен аяғыңды жарақаттап алсаң, сен не істейсің дейді. If I hurt my leg, I would put ice on it. Егер мен аяғымды жарақаттап алсам, мен оның үстіне мұз қоямын дейді. Келесі үшінші. What would you do if you put on weight? Егер сен салмақ қосып алсаң, не істейсің дейді. If I put on weight, I would go on diet. Мен егер салмақ қосып алсам, мен диета ұстаймын дейді. Келесі төртінші. What would you do if you fell ill? Сен өзіңді ауырған болып сезініп тұрсаң, сен не істейсің дейді. If I felt ill, егер мен ауырған болып сезініп тұрсам, I would see a doctor. Мен дәрігерге көрінемін, иә. Келесі бесінші. What would you do if you wanted to get fit? If I wanted to get fit, I would take up a sport. Деп тапсырманың жауабын жазамыз. Келесі 9-шы жаттығу. Exercise 9. Read the theory. Яғни теорияны оқимыз. Are there similar structures in your language? Find examples in the text on page 88 дейді. Енді бұл жерде біз modal verbs, яғни модальды етістіктер жайында айтылған екен. Жақсылап оқып шығамыз. Must or mustn't дейді. Have to or don't have to. Және need to or don't need to дейді. Енді бұл жерде модальды етістіктерді қай кезде қолданамыз? Don't, do not, take, as, ing or ed suffixes. Бұл модальды етістіктерге етістікке жалғанатын жалғаулар жалғанбайды. As жалғауы, ing жалғауы, ed жалғаулар жалғанбайды. Are followed by the bare infinitive. Яғни бұл етістіктің бастапқы қалпында тұрады екен. Come before the subject, яғни бастауыштан бұрын келсе дейді. In questions and are followed by not in the negative. Сұраулы сөйлем болады дейді. Should I work out more often? No, you shouldn't дейді. Келесі, we use must or mustn't to express subjective obligation and duty. You must listen to your doctor. Яғни must пен mustn't ол міндеттілікті білдіреді екен. Сен дәрігерді тыңдауың міндетті дейді, иә? You are obliged to it's your duty. Express very strong advice. Өте қатал кеңес бергенде дейді. You must change your diet дейді. Келесі express prohibition. You mustn't run on the grass. Сен мұна шөпті баспауың керек дейді. Жүгірмеуің керек дейді. It is against the rules law дейді. We use have to or don't have to express objective obligation. Alina has to wear a uniform at work. Ол істеу керек, яғни Алина жұмыста бірдей форма, uniform кию керек дейді. She is obligated to, it's the rule. Ол оны істеу керек, себебі бұл ереже дейді. Express necessity. Kate broke her arm and has to go to the hospital. Kate қолын жаралап алды. Сындырып алды дейді, және де ол больницаға бару керек. It's necessary. Бұл өте сондай шұғыл жағдайда, иә. We use need to or don't need to express necessity. I need to exercise more. Need деген тоже қажеттілікті білдіреді, яғни мен көбірек жаттығу жасауым керек дейді. I think it's necessary. It's a good idea. We use might for possibility in the present or the future. You might enjoy ice skating. It's possible. Бұл жерде енді бізде әрбір берілген модальды етістікке өз тіліңде түсіндірме жаса деген немесе мысал келтір деген, иә.
Енді бұл жерде teenagers need to sleep an hour longer than adults дейді. Teenagers necessity дейді, бұл жерде яғни және де осындай мысалдар келтірсек болады, осылар жазып аламыз. Келесі 10-шы жаттығу exercise 10 choose the correct modal, дұрыс модальді етістікті таңда дейді. Бірінші I'm going to shopping later, мен кейінірек шоппингке барайын деп жатырмын дейді. I'll come to, I need to buy some new trainers, маған бірнеше жаңа шалбарлар алу керек дейді. Are you on a diet? Сен диетадасың ба дейді. Yes, I really must eat more fruit. Я шынымен де мен көбірек жемістер жеуім керек дейді. Did you see the weather report? They say it might rain later. Яғни осында берілген модальді етістіктерді оқушылар берілген тапсырмадан белгілеп аламыз. Келесі 11-ші жаттығу exercise 11 complete the dialogue with must, mustn't, have to, don't have to, and don't need to, might. Осы модаль етістіктерді біз бос орынға қоюымыз керек. Енді бірінші бұл жерде диалог берілген екен, Джон мен тағы бір адамның арасындағы. Hi John, сәлем John, what are you doing here? Сен бұл жерде не істеп жатырсың? I want to sign up for an exercise class. Мен жаттығу классына қосылғым келіп тұр дейді. My doctor says must lose some weight. Бірнеше сен салмақ тастауың керек деп айтты дейді мен дәрігерім дейді. Келесі you don't need to lose a lot. Саған көп тастаудың керегі жоқ салмақты дейді. You should try the aerobics class that I teach. I know, мен білемін дейді. I have to do some exercise, but perhaps your aerobics class is too much for beginners like me. You mustn't give up so easily, John. Try one lesson. You don't have to carry on if you don't like it. I'm not sure. You never know. You might enjoy it дейді. Келесі бұл жерде яғни жаттығу сабағына барғандағы диалог екен. Келесі 12-ші жаттығу exercise 12 complete the sentences about you. Өзіңе қатысты етіп сөйлемді аяқта дейді. If I had enough money, менде жеткілікті ақша болса дейді егер. Не істейсің? Ары қарай соны жалғастырасың. I would buy a yacht and sail around the world. Мен өзіме яхт аламын да сондай әлемді аралаймын дейді, жүзіп. Келесі екінші I must, мен істеуім керек. I must do my homework and clean my room this evening. Осы кеште мен үй тапсырмасын орындап бөлмемді тазалауым керек. Яғни бұл істеу керек қажеттілік. Келесі I don't have to, мен істемеуім керек дейді. I don't have to be home early today, so we can play football in the park. Мен үйге ерте баруым керек емес, яғни сол себепті мен бүгін паркте футбол ойнаймын дейді. Келесі I need to, мен істеуім керек. I need to buy a new notebook for school. Мен мектепке жаңа ноутбук алуым керек дейді. Келесі бізде 92-ші бет exercise 1. Look at the eatwell plate. Яғни мына тарелкаға қара дейді суреттегі. Name the foods, drinks on it. Ол жердегі тағамдардың аттарына мән бер дейді. Which of them do you eat or drink most often? Яғни сен ол тарелкадағы тағамдарды сен қаншалықты жейсің дейді. Енді бұл жерде аса қатты көп жауап беретін нәрсе жоқ. Яғни I often eat for breakfast bread and cheese. Cheese қате кетіп қалған екен. Cheese, мен көбірек таңғы нан мен ірімшік, butter, май, жұмыртқа және drink milk, сүт ішемін, usually juice. Кейде шырын ішемін дейді. Then I often eat for lunch fruits. Кешкі аста мен жемістер жеймін деп мысал ретінде жаздым. Бұл жай ғана мысал оқушылар. Келесі екінші жаттығу exercise 2. Which foods or drinks give us a lot of energy? Қандай тағамдар бізге немесе сусындар бізге көбірек энергия береді дейді. Which ones
keep our muscles strong. Біздің денеміз мықты болу үшін қайсысы керек дейді, иә? Енді starchy foods such as bread, rice, pasta and potatoes give us a lot of energy. Бізге яғни нан, күріш, паста және де картоп бізге көптеген энергия береді дейді. Proteins such as meat, fish, eggs and dairy products keep our muscles strong. Деп осы екінші жаттығуға жауап бердік, иә? Бұл жерде енді listen and read to find out дейді. Тыңдаймыз және де оқимыз, иә? Food for sport. Спортқа арналған тағамдар, яғни спортқа арналған дегенде біздің деніміздің сау болуына арналған тағамдар екен, иә? Doing sports and physical activities is a great way to keep fit. Біз keep fit, яғни денсаулығымыз мықты болудың жолы, ол біздің спортпен айналысуымыз және физикалық жаттығулар жасауымыз, иә? It is also important to eat a healthy, balanced diet to provide your body with all the nutrients it needs. Сонымен қатар өте маңызды дұрыс тамақтану пайдалы, иә? Және диетада үнемі диета ұстап жүру, иә? Біздің денсаулығымыздың тоже жақсаруына жақсы әсер етеді дейді. Eating for sport. We all need energy. Біздің барлығымызға энергия керек. Foods with carbohydrates such as bread, rice, pasta and potatoes are an excellent source of energy. Нан, күріш, паста, картоп тағамдары бізге энергияға толы тағамдар дейді. When you eat food containing carbohydrate, your body stores the carbohydrate in your muscles. The muscles use carbohydrate as their fuel. The more you exercise, the more carbohydrate you need. Foods with protein such as meat, fish and milk are also a good source of energy. They also help your muscles grow and repair themselves. Athletes we eat a diet high in protein to keep their muscles and bones strong and in good shape. Then drinking for sport. When doing sports, it's important to drink enough or else you get dehydrated. Avoid sugar drinks. Water is the best drink for those who exercise. Remember to drink a lot of water before you start exercising. Have a drink available during exercise. Drink plenty of water when you have finished. Яғни бұл жерде бізде суретте берілген 5 нумерация тұр, иә? Біріншісі жасыл, екіншісі сары. Яғни жасылдағы ол fruit and vegetables, яғни жемістер мен көкөністер. Екінші starchy foods, яғни ұнды тағамдар, иә? Үшіншісі dairy products. Төртіншісі food drinks high in fat and or sugar. Қантты, тәтті тағамдар, meat, fish, eggs. Келесі ет, балық, жұмыртқа деген секілді. Келесі үшінші жаттығу exercise 3. Read the text and mark the sentences true or false or doesn't say. Correct the false statements. Яғни бұл жерде біз текстті оқимыз және де true false орындаймыз және де doesn't say дегенді қойсақ болды. Doesn't say дегеніміз ол бұл текстте айтылмаған деген сөз. Және де false сөйлемді дұрыстаймыз. Бірінші, sports help you stay fit and healthy. It's true. Certain sports require certain foods. It doesn't say. Sugar and bread strengthen an athlete's muscles. It's false. Protein keeps athlete's muscles strong. Яғни дәл осылай осы true false тапсырмасын жазып аламыз оқушылар. Осымен біздің бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.